Астанада тымыды елдер ішкі істер министрлері кеңесінің отырысы өтті. Жиынға қатысқан елдер өкілдері қылмыспен күресте мемлекетаралық бағдарламаларды іске асыру мәселелерін қарастырды. Сондай-ақ кедендік одақ пен бірыңғай экономикалық кеңістік аумағындағы өзара ынтымақтастықты жандандыру мәселесі де сөз болды. Меймандар қызметтік борышын өтеу кезінде қаза болған әскерилердің монументіне гүл шоғын қойып, журналистерге сұхбат берді. Бұл отырыс осымен 41-ші рет ұйымдастырылып отыр. Былтыр бұл бас қосу Әзірбайжан елінде өткен болатын. Кеңестің тиімді жұмысының арқасында достастық елдерінің құқық қорғау саласы айтарлықтай өзара ынтымақтастық орнатып, жемісті нәтижелер көрсетуде.